Сәлем достар, біз бүгін жалғасы жаттығу есептерін істейік. 1028 есептен бастап істейміз. 1028 былай дейді, жоғарыдан бастап теңсіздіктер жүйесін шешіңдер деген. 2x қосылған 12 дейді. Үлкен 0-ден дейді. 2x қосылған 12 0-ден үлкен. 3x алынған 9 тең немесе кіші 0 дейді. 2x үлкен минус 12. Қайтеді 12-ні теңдеудің оң жағын өткізейік. Мынау плюс, мына жаққа минус болып өтеді. Келесі 3x қайтеді. 3x минус 9 былай қарай өтеді. Плюс 9. Тең немесе кіші плюс 9 болып өтеді. Енді қараңыз, бұдан шығады 2x үлкен. Минус 12-ні 2-ге бөлетін болса қайтеді? Минус 6 болады. Мынаданша 3x тең немесе кіші 9. Бұдан шығады 2x тең немесе кіші 9. 3-ге бөлетін болса қайтеді? 3 болып шығады. Енді қараңыз. Мынау x дейтін болсақ, 2x үлкен минус 6 дейді. Мынау жер минус 6 болса, осыдан қайтеді? Үлкен. Қай жағы? 2x үлкен минус 6 болында қайтеді? Оның оң жағы болады, да? Былай қарай кетеді. Ал енді x тең немесе кіші 3 дейді. Мына жерде 3 дейді ол нүктені алады екен. Кіші дегеніңе қайтеді? Сол жағы. Ендіше бұлардың ортақ шешімі қайтеді екен? Минус 6 жайшықша үнде жазсақ, содан 3 қайтеді? Үлкен жақша күнше жазылады. Үйткені не істеп тұр? Бұл жерде 3-ті алып тұр деген сөз, ә? Түсіндіңіз ба? Енді келесі екіншісі. 5x дейді. 5x алынған 25. 5x алынған 25. 0-ден кіші. Сосын 4x қосылған 16. 0-ден үлкен дейді. Шешіп аламыз, 5x кіші қайтеді 25, 4x қайтеді үлкен минус 16. Бұдан шығады 2x кіші 5, 2x үлкен қайтеді 16-ны 4-ке бөлсек минус 4. Енді сызатын болсақ, мінекі 2x. 2x 5-тен кіші, мына жерде 5 деп қояйық. 2x үлкен минус 4, мына жерде минус 4 деп қояйық, мына нүкте. Минус 4-тен үлкен деді, оңға қарай кетті. X кіші 5 деп 5-тен солға қарай кетті. Ендеше бұның нүктесі қайсы екен? Сен бұлай шешімдер жиыны минус 4 және 5 екеуі де қандай жай жақша өткен екі нүктені де алмайды. Түсіндіңіз ба? Келесі 1/1 X қосылған 1/1 тең немесе 0-ден кіші дейді. 1/1 X қосылған 1/1 тең немесе 0-ден кіші тағы 8x алынған 16 0-ден кіші дейді. Қараңыз, біріншісін шешетін болсақ, екеуі де 0-ден кіші екен. 1/1 2x тең немесе кіші минус 1/1. Мынау минус болады, да? Ал мынау 8x кіші 16 болады. Бұдан шығады 2x тең немесе кіші 1/1-ді 1/1-ге бөлсең минус 1. Мынаданша 2x кіші 2. Енді жазатын болсақ, 2x тең немесе кіші минус 1 дейді. Мына жерде минус 1 болса, одан былай қарай кетті дейді. Екіншісі 2x кіші 2 дейді. 2 мына жерде болса, одан қайтты дейді, солға қарай кетеді. Енді бұның ортақ шешімдер жиыны қайтеді, x тең немесе кіші минус 1, минус шексіздіктен. Қараңыз, жай жақша күнше жазайық бұны. Міне, мен жер жазсалайын, минус шексіздіктен қайсыған ке дейін? Минус 1-ге дейін. Екеуінің ортақ шешімі сол жағы болады. Мына 2-ден деген алынбайды. Түсіндіңіз ба? Келесі 29 істейік. Келесі 29, 7x алынған 21 тең немесе кіші 0 дейді. 7x алынған 21 тең немесе кіші 0, тағы бір алынған 2x 0-ден үлкен дейді. Қараңыз, біріншісін шешетін болса 7x тең немесе кіші қайтеді 21. Мынаданша 2x үлкен 1 шығады. Енді ана шешетін болса 2x тең немесе кіші 3, 2x үлкен 1. Ал енді 2x тең немесе үлкен 3. 2x тең немесе үлкен 3. Тең немесе кіші 3, мына жерде 3 бар дейік. Тең немесе кіші сол жағы болады да, x үлкен 1. 1 оң жағы 1-ді алмайды. Ендеше қайтеді? Мына нүкте ғой. Ендеше бұл 1 мен 3 деп былай үлкен жақшамыз жазамыз, ә? 1 жай жақша, ә? Мына жай жақша. Өйткені 1-ді алмайды. Түсіндіңіз ба? Келесі. 25 алынған 5x тең немесе 0-ден үлкен,
үш икс қосылған, үш икс алынған 18. Нөлден кіші. Біріншісін шешетін болсақ, 5 икс қайтеді. Тең немесе кіші қайтеді, 25 болады. Екіншісінде 3 икс кіші қайтеді, минус 18, бұлай қарай плюс 18 болады. Енді шешетін болсақ, икс тең немесе кіші 5. Біріншісінде икс, екіншісінде икс кіші 18 үшке бөлетін болса қанша? 6. Енді бұны қайту керек. Координаталық түзудің бойында сызу керек, әміне. Икс, икс тең немесе кіші 5 дейді. 5 деген мына жерде дейік, 5 талады екен. Енді икс кіші 6 дейді. 5-тен мына жағы. Икс кіші 6 дейді. 16 дейік, 6-ны қайтеді. Сол жағы. Ендеше бұлардың ортақ шешімі қайтеді. Міне. Минус шексіздіктен 5-ке дейін деп. Міне, үлкен жақшамын алып қойды. Өйткені 5-те, екеуінің ортақ шешімі 5-тен кейінгі сандар деген сөз. Түсіндіңіз ба? Келесі 1.2 алынған 0.16 икс дейді. 1.2 алынған 0.16 икс 0-ден үлкен. 9 икс қосылған 27 тең немесе кіші 0 дейді. Біріншісін шешетін болсақ, 0.16 икс қайтеді, кіші 1.2. Екіншісі 9 икс тең немесе кіші минус 27. Бұдан шығады, 10-ға көбейтіп өтетін болсақ, икс кіші 2. Мынадан икс тең немесе кіші минус 3. Міне, икс, икс 2-ден кіші дейді. Мынау 2 болса, 2-ні алмайды, 2-ден кіші мына жағы. Енді икс тең немесе кіші минус 3 дейді. Минус 3 мына жерде болса, былай қарай кетті. Ендеше қайтеді онда, минус шексіздіктен минус 3 үлкен жақшамен жазылады. Түсінікті ғой, сонымен 29, тәмәм, келесі 30-ды істейік. Келесі 30. 22 қосылған 40. Тең немесе 0-ден кіші. Сосын 9-дан 2 алынған 27-ден 4 2 0-ден үлкен. Қараң, 22 тең немесе кіші қайтеді минус 40. Ал сосын мынадан 27-ден 4 2 қайтеді. Кіші 9-дан 2 болып шығады, мынадан. 22 кіші минус 40 дейді. Онда қайтеді 2, тең немесе кіші 40-ты 20-ға бөлетін болса қайтеді. Минус 40-ты 20 бөлгенде минус 2 шығады. Ал енді 27-тен 4 2 кіші 9 дейді. 9-дан 2. Қалай істейміз? 2 жағын бірдей. 27-ге көбейтіп өтейік. 27-ге көбейтіп өтсек, 27 мен 27 қысқарады да, мына жағына 4 2 кіші. Мына 27-тен 9 қысқарыпсы, 3 қалады. 3 пен 2 көбейтіліп 6 болады. Енді сызатын болсақ, икс, икс тең немесе кіші минус 2. Минус 2-ге қайтеді, алады, сол жағы. Енді 4 икс кіші 6 дегенде не шығады? Икс кіші 1.5 дайы, 6-ны 4 кезе 1.5. 1.5 деген мына жерде болу керек. Оның сол жағы. Енді екеуінің шешімдері жиыны қайтеді? Минус шексіздіктен минус 2-ге дейін екеуіне қайтеді, ортақ шешім болады. Түсіндіңіз ба? Келесі. 3.3'ден 1 алынған 12 0-ден кіші. Бұл бір шама осында жай бөлшек, ондық бөлшек түріндегілер берген екен ғой. Келесі 1.6 алынған 4.8 2 0-ден кіші. Сіздердің ондық бөлшекті, жай бөлшекті біле ме деп сонда дейін сұрап тұр екен. Біз әуелі бірінші теңдерді шешу үшін не істеуіміз керек? 3.3'ден 1-ді бұрыс бөлшек қайландырып алайық. 3-ден қайтып 3-ден 10. Міне ақ көтеріп қайтайық, минус 10 минус 3-ден 10 болады. Ендеше минус 10 2 кіші қайтеді минус 3-ден 10 болып жазылады. 3.3'ден 1 деген. Енді келесі 1.6. Мына жерде минус 4.8 2 қараңыз. Мына былай қарай өтеді. Кіші минус 1.6 болып тұрсын. Енді 12 кіші минус 3 дейді. Енді мына жақты не істеу керек? Біз минус 3-ке көбейтейік. 3-пен қысқарту үшін. Мынаны минус 1-ге көбейтеміз. Жеткен минус таңбасын жою керек.
Мына минус пен мына минус көбейтіп плюс бұратта қайтеді 32x. Ен теңсіздік минус таңбағы көбейткен өзгереді. 32x үлкен қайтеді 10 болады. 3 пен қысқарып кетеді минус плюс қайланады. Ен мынадан 4.8x үлкен 1.6 болып жазылады. Енді 32x үлкен 10 дегенде 30 пен 10 қысқарып кетіп 3 қалады да. Бұдан шығады 3x үлкен қанша болады? 1. Мынадан ше мына екеуі қысқарып кетіп, бұдан да 3x қалады үлкен 1. Бұдан келіп шығады 2x үлкен 3-тен 1. 2x үлкен 3-тен 1 дейді. Ендеше бұның шешімдері жиынын жаза салайық. Тікелей қалады екеуі де 3-тен 1-ден үлкен болса қайтеді, 3-тен 1-ден плюс шексіздікке қарай кетеді деген сөз. Түсіндіңіз ба? Екеуінің шешімдері жиыны қандай болды? Бір сан шығып қалды, иә? Түсінікті ғой. Ондай жағдайларда болады. Екі теңсіздіктің шешімі бір ғана шешім болатын жағдай. Келесі 1031. Өте әдемі есептер екен, ә? 1031. Теңсіздіктер жүйесін шешіңдер дейді. Былай дейді, 2 еселенген 2x қосылған 5 кіші 2 алынған 2x дейді. Келесі 3 еселенген 2 алынған 2x тең немесе үлкен 3 алынған 2x дейді. Бірінші не істеу керек? Көбейтудің үлестерін қасиеті бойынша мынаны теңсіз шешіп алу керек. 2x қосылған 2 5 10 кіші 2 алынған 2x. Мынаушы 6 алынған 3x тең немесе үлкен 3 алынған 2x. Қараңыз, 2x мынау минус 2x мынау плюс 2x 4x. 4x кіші 10, бұдай қарайды минус 10 болады да қайтеді. 2-ден 10 алынып қайтеді. Минус 8 болады. Енді 3x, мына минус x бұдай қарайды өтінісі плюс болады. Минус 3x пен плюс x болады да бұдан не қалады? Минус 2x. Минус 2x тең немесе үлкен. Қайтеді 6 мына жаққа қарай кетеді. Минус 6 болып өтеді. 3 алынған 6, минус 6 қайтеді. Минус 3 болады. Міне, минус 3. Енді бұдан шығады 2x кіші минус 8 4-ке бөлетін болса минус 2. Мынаны минус 1-ге көбейтетін болсақ қайтеді 2x тең немесе кіші 3 болады да бұдан 2x тең немесе кіші 2-ден 3 болып жазылады, иә? 2x тең немесе кіші 2-ден 3, x кіші минус 2. Енді бұның шешімдер жиыны қайтеді. Міне, сіз баяғы жазсаңыз минус шексіздіктен минус 2-ге дейін болады. Жай жақса, иә? Екіншісі. 3 еселенген 2x қосылған 8 үлкен 9 алынған 2x дейді. Сосын 3 еселенген 2x қосылған 4 тең немесе үлкен 2x қосылған 5 дейді. Бірінші көбейтудің үлестерінің қасиеті. Шақшаның ішіне көп 3x қосылған 38 қанша 24 үлкен 9 алынған 2x. Екіншісі 3x қосылған 3 4 12 тең немесе үлкен 2x қосылған 5. Мына минус 2x былай қарай өтетін болса плюс болады да 3-ке 2 қосып қайтеді 5x үлкен 9 алынған 24 қанша болады? 15, е, минус 15 болады. 9 алынған минус болады да былай плюс былай қарай минус болып өтеді. 3x мынау x былай қарай өтеді минус болады 3x-тен 2 алынып қайтеді 2x. Ал сосыншы мынау тең немесе үлкен плюс 12 былай қарай минус 12 болып өтеді да қанша? Минус 7. Ендеше қараңыз 2x 5x үлкен минус 15 дейді. Қайтеді бұдан 2x үлкен қанша шығады? Минус 3. Енді бұдан не шығады? 2x тең немесе үлкен минус 7-ні 2-ге бөлетін болсақ қайтеді? Минус 2-ден 7. Ендеше 2x үлкен минус 3, 2x тең немесе үлкен минус 2-ден 7. 2-ден 7 деген не деген сөз? Минус 3.15 да. 3.15 мінекей қарайтын болсақ, ә, міне 2x үлкен 3, міне 2x мына жерде үлкен минус 3 дейтін болсақ, x минус 3-тен үлкен алмайды, иә? Сосын x тең немесе үлкен минус 3.15 дейді. Әрине 3.15 деген мына жағында болады да, мына нүктені алады былай қарай. Ендеше екеуінің орта шешімі қайтеді екен? Минус 3-тен плюс шексіздікке қарай деп сызамыз.
түсінікті болды ма? Оңай, бірақ көбейту үлестірудің қасиеттерін білсек, жаңа минус бірге көбейткен жақшаның теңсіздіктің бағыты өзгеретінін білсек, ешқандай қиындығы жоқ. Қалай сабақ түсінікті болды ма? Мынау көзіңізге қиын көрінген есептің барлығын шешіп кеттіңіз ба? Барлығының жолын түсіндіңіз ба? Жарайды, ендеше бүгінгі сабақ осыған дейін. Келесі сабақта кездескенше сау сәлемет болыңыздар.